Faydalı bir ekşiliğimizi büyüklendiği koşulmuşlar için ve alışmanlıklar және ortamından durmamızдар. Жүктөрүшүн ашарабында заттарыңызды өзіңіз келтіріп алмау үшін сау болыңыздар. Шымайлауызды байқап қараңыздар, заттарыңыз қалып қоймас. Алматы қаласында жақсы уақыт өткізулеріңізге тілектеспіз. Өңірде жолаушыларға келесі сапарыңыз қауіпсіз әрі жайлы болсын деп тілейміз. Астана әуе компаниясымен сапар шеккеніңізге алғыс білдіреміз. Келесіде амандық пен саулықта көріскенше. Тәуекке бірінші бизнес жолаушылар шақырылады. Назарларыңызға рахмет, қошта болыңыздар. Уважаемые дамы и господа, добро пожаловать в город Алматы. Местное время 13 часов 05 минут. Температура воздуха 22 градуса выше 0. Просим вас не расстегивать привязные ремни и оставаться на своих местах до включения табло. Застегните привязные ремни. Будьте осторожны, когда открыете багажный полок во избежание непредвиденного падения багажа. Пожалуйста, не забывайте свои вещи в салоне. Мы желаем вам приятного пребывания в городе Алматы. Также пассажирам мы желаем безопасного и комфортного дальнейшего путешествия. Спасибо, что воспользовались услугами авиакомпании «Астана». Мы будем рады видеть вас скоро. Мы продолжаем пассажирам безопасности. Благодарю за внимание. Всего доброго. Dear ladies and gentlemen, welcome to Almaty. The local time is 5 minutes past 1 p.m. and outside temperature is 22 degrees above 0 centigrade. For your own safety, please keep your seatbelt fastened and remain seated until the seatbelt sign is switched off. If the vehicle will opening the overhead bin to prevent baggage falling out unexpectedly, please be sure you have forgotten your belongings. We wish a pleasant stay in Almaty to our trans passengers.